Осы денсаулық фестивалі аясында Шымкенттеде белсенді өмір 100 жасы ғұмыратты ұранмен мерке ұйымдастырылды. Әсіресе дене шынықтыру мен спорттық жаттығулар кеңінен насихатталды. Алдымен фестивальге қатысушылар шеру жасап қаланың Жангелдин көшесі мен Қонаев, Тәуке хан даңғылдары мен бойымен жаяу жүріп өтті. Оған қала әкімдігіне қарасты басқарма қызметкерлері мен студенттер, қала тұрғындары белсенді қатысты. Шерушілердің бірнеше тобы Әл-Фараби алаңында тоғысып, осы жерде спорттық шаралар жалғасты. Жеңіл атлет таэквондо, бокс, спорттық гимнастика сияқты салаларда үздік жетістіктерге жеткен танымал спортшылар өнерлерін ортаға салды. Келушілерге тегі медициналық қызмет ұсынылып, кеңес берілді. Шараға барлығы 5000-ға жуық адам қатысты.